Әлемдегі 200-ге жуық миллиардерлердің өмірін зерттеген Америка ғалымдары, олардың 86% үнемі кітап оқитын, ал 63% аудио кітап таңдайтын анықтаған. Әйгілі қаржыгер Уоррен Баффет көп уақытын оқуға арнаса, Илон Маск, Джек Ма күніне 2 рет кітап оқуды әдетке айналдырған. Билл Гейтс те аптасына 1 рет кітап оқуды өзіне міндеттеп қойған. Дана халқымыз оқу оқыған озар деп бекер айтпаса керек. Армысыздар, эфирде дарын зияткерлік сайысы, біз бастаймыз. Оқымыстылар қашанда ел назарында. Ендеше көп уақытын оқуға арнайтын ойыншыларымызбен таныс болыңыздар. Әйгерім Мереке, тәлімгері Салтанат Маратқызы, Алматы облысы. Назым Базарбекова, тәлімгері Назерке Ержанқызы, Шығыс Қазақстан облысы. Яс Тәлелев, тәлімгері Тілеубай Үмбеталиев, Шығыс Қазақстан облысы. Мадияр Жұмағазы, тәлімгері Айжан Жолдыбалинова, Абай облысы. Мөлдірбай Босынова, тәлімгер Аманғайша Жұматаева, Абай облысы. Айбану Асхатқызы, тәлімгері Меделова Сымбат, Маңғыстау облысы. Байсал Байсалов, тәлімгері Бану Байсалова, Батыс Қазақстан облысы. Әділет Ақтан, тәлімгері Ботагөз Әбдіхалыққызы, Павлодар облысы. Ерасыл Мұрат, тәлімгері Динара Ахметбекова, Солтүстік Қазақстан облысы. Исмаил Тау, тәлімгері Нұрдәулет Оразов, Алматы қаласы. Салтанат Жұмабек, тәлімгері Салтанат Омарова, Ұлытау облысы. Сонымен ойыншыларымызбен таныстық, енді бүгінгі бағдарламамызды бақылайтын тәуелсіз сарапшыларымызбен танысып болыңыздар. Дарын онлайн білім беру платформасының HR бөлімінің жетекшісі Жұлдыз Бытаева. Және Сулейман Демирел атындағы университеттің үздіксіз білім беру орталығының директоры Ғатиат Мақсұт Болатқанұлы. Қазылар алқасы, қош келдіңіздер. Бағдарламамыздың бас жүлдесі Сулейман Демирел атындағы университеттің 4 жылдық білім гранты. Білім биігін бірге бағындырайық. Ал құрметті ойыншылар, дайымыз ба? Иә. Yeah. Жарайсыңдар, ендеше алғашқы кезең аламан. Алғашқы кезеңде ойыншыларға 3 жауап нұсқасынан тұратын тест түрінде 11 сұрақ қойылады. Әр тест сұрақтың бір ғана дұрыс жауабы бар. Әр дұрыс жауап 10 ұпаймен бағаланады. Әр сұраққа ойлануға 10 секунд беріледі. Сонымен құрметті ойыншылар, аламан кезеңінің ережесі түсінікті ме? Иә. Yeah. Жақсы, ендеше іске сәт, бастаймыз. Бірінші сұрақ. Қазақ хандығы телехикаясы қай жазушының шығармасының желісі бойынша түсірілді? Ілияс Есенберлин, Сәбит Мұқанов, Әбдіжәміл Нұрпейісов. Қазақ хандығы телехикаясы қай жазушы шығармасының желісі бойынша түсірілді? Естеріңде ме? Ілияс Есенберлин, Сәбит Мұқанов, Әбдіжәміл Нұрпейісов. Әрине, Ілияс Есенберлин. Келесі сұрақ. 1726 жылғы құрылтайда жоңғарларға қарсы бүкіл қазақ әскерінің бас қолбасшысы болып тағайындалған хан Болат хан, Абылай хан, Әбілқайыр хан. 1726 жылғы құрылтайда жоңғарларға қарсы бүкіл қазақ әскерінің бас қолбасшысы болып тағайындалған хан. Болат хан, Абылай хан, Әбілқайыр хан. Әрине, дұрыс жауабы Әбілқайыр хан. Келесі сұраққа мұқият назар аударыңдар. Жаңа туған нәрестенің құрметіне жасалатын той, пляшар, тұсаукесер, шілдехана. Тойды бәріміз жақсы көреміз, тойдың түр-түріне барып жүргенде шығармыз. Қандай тойды қай уақытта кімге жасайтынды жақсы білесіңдер деп ойлаймын. Жаңа туған нәрестенің құрметіне жасалатын той, ол әрине шілдехана. Келесі сұрақ. Ең алғашқы алтын адам қай өңірден табылды? Қызылорда облысы, Алматы облысы, Маңғыстау облысы. Ең алғашқы алтын адам. Әрине, ол Алматы облысы. Барлық жүз сандардың көбейтіндісі қандай цифрмен аяқталады? 1, 2, 0. Дұрыс жауап әрине 0. Екі қабырғасы тең үш бұрыш қалай аталады? Тік бұрышты, тең бүйірлі, тең қабырғалы. Екі қабырғасы тең үш бұрыш қалай аталады? Жауабын білесіңдер деп ойлаймын, қатты қиын сұрақ емес. Ол әрине тең бүйірлі үш бұрыш. Естеріңде болар. Келесі сұрақ. Тәуелсіз Қазақстан жазғы олимпиада ойындарына алғаш рет қашан қатысты? 1995 жылы, 1996 жылы, 2000 жылы. Жазғы олимпиада ойындарына алғаш рет Қазақстан
1996 жылы қатысты. Мұқият назар аударыңдар, 8-ші сұрақ. Йод өндіруде қолданылатын өсімдік. Бәйшешек, жусан, балдыр. Йод өндіруде қолданылатын өсімдік. Бәйшешек, жусан, балдыр. Бұл сұрақтың жауабын енді білмесеңдер тіпті ұят. Ол әрине балдыр. Келесі сұрақ. Терден тігіліп, аузына ағаштан тығын жасалатын, қымыз құюға арналған ыдыс, торсық тостаған керсен. Ауылдың балалары бұны жақсы білсе керек. Ол әрине торсық. Білесіңдер ғой, иә? Иә. 10-ші сұрақ. Мұқият болыңыздар, 2-ақ сұрақ қалды. Қорқыт ата кесенесі қай облыста орналасқан? Атырау, Қызылорда, Түркістан. Қорқыт ата кесенесі қай облыста орналасқан? Ол әрине Қызылорда. Келесі сұрақ, соңғы сұрақ. Мұқият назар аударайық. Атақты ғалым Ньютонның есімі өлшем ретінде берілген физикалық шама. Күш, жұмыс, энергия. Физика пәнін сүйіп оқитын болсаңдар, бұл сұраққа бірден жауап бересіңдер. Дұрыс жауап әрине күш. Сонымен 11 сұрағымыз бітті. Енді қазір нәтижеге назар аударайық. Әйгерім Мереке 70 ұпай, Мөлдір Байбосынова 80 ұпай, Байсал Байсалов 80 ұпай, Әділет Ақтан 90 ұпай, Мадияр Жұмағазы 90 ұпай, Салтынат Жұмабек 100 ұпай, Айбан Уасқатқызы 100 ұпай, Диас Дәлелев 100 ұпай, Назым Базарбекова 100 ұпай, Исмаил Тау 100 ұпай, Ерасыл Мұрат 100 ұпай. Бәрекелді. Бәрекелді, келесі кезек Хан Талапайда. Бұл кезеңде ойыншылардың әрқайсысына 11 сұрақ оқылады. Әр ойыншы 40 секунд ішінде оқылған сұрақтарға «я» немесе «жоқ» деп жауап беру арқылы ұпай жинайды. Әр дұрыс жауапқа 10 ұпай беріледі. Ал ендеше ойынымызды бастаймыз. Бұл кезеңде Әйгерім бастайды. Әйгерімнің ұпай саны азырақ, бірақ Әйгерімде мүмкіндік көбірек. Дайын болсаң, қай жасты таңдайсың? 7. Дененің жылдамдығы мен қозғалыс бағыты әрқашан да бағыттас емес. Yeah. Дұрыс. Калибри қанатын ең жылдам қағатын құс. Yeah. Дұрыс. Таяу сөз септелік шылауға жатады. Жоқ. Қате. Қала арасында электр тогын тасымалдауға темірді пайдаланады. Иә. Yeah. Қате. 7 бөлінген 3 жай бөлшек пе? Бөлінген 3. Иә. Yeah. Қате. Ойға қатысты сөйлем мүшесінің біреуі түсіп қалған сөйлем толым сөйлем деп аталады. Жоқ. Дұрыс. Далалық 40 буын дәрілік өсімдік. Иә. Yeah. Дұрыс. Аспанда созылып орналасқан ақшыл жолы құс жол деп аталады. Иә. Yeah. Дұрыс. Релаксациялық тербеліс синус не косинус заңына бағынатын тербеліс. Жоқ. Дұрыс. Өлі теңіз әлемде теңіз деңгейінен ең төмен жатқан нүкте. Иә. Yeah. Дұрыс. Уақыт бітті. Әйгерім, 10 сұрақты оқып үлгердік. Оның жетеуіне дұрыс жауап бердің. 70 ұпай. Құтты болсын. Өте жақсы көрсеткіш. Ал енді кезек Абай облысынан келген Мөлдірге келді. Мөлдір бірнеше олимпиадалық ойындардың жүлдегері, сонымен қатар Абай оқуларының жүлдегері екен. Өзіңнің туған жерің жайлы айтып берші бізге. Мен жалпы Абай облысы Аягөз қаласында дүниеге келгенмін. Аягөз қаласы 9 жолдың торабында орналасқан, барлығымызға белгілі жер. Ол жерде Қозы мен Баянның махаббат хикаясы орналған. Мен өз еліме мақтанамын, өз елінен шыққан, өз жерінен шыққан ұлы тұлғалармен мақтан тұтамын. Мөлдірге бір қошеметтеп қояйық. Мөлдір, қай ұяшық таңдайсың? 3-ші ұяшық. Дайын болсаң бастаймыз. Еркін түсу үдеуі әрқашан төменге бағытталған. Жоқ. Қате. Жалау Мыңбаев Түркістан темір жолын салуға басшылық еткен мемлекет және қоғам қайраткері. Қате. Арқылы сөз демеушілерге жатады. Иә. Yeah. Қате. Темір таралу бойынша бірінші орында. Иә. Yeah. Қате. Саңырауқұлақтарды зерттейтін ғылым микология. Иә. Yeah. Дұрыс. Мұздың полюстер маңында жүзіп жүретін yeah. бөлігі айсберг деп аталады. Дұрыс. Пирогері қағаз өндірісінде пайдаланатын балдыр. Жоқ. Дұрыс. Өт қабы болмайтын жануар ешкі. Иә. Yeah. Қате. Таэквондо спортының костюмі кимоно yeah. деп аталады. Қате. Шаңырақ үстіне жабылатын киіз түндік. Иә. Yeah. Дұрыс. Тік бұрыш үш бұрыштың тік бұрыш жасайтын қабырғалары гипотенуза деп аталады. Жоқ. Дұрыс. Мөлдір, 11 сұрақтың 11-ін тыңдап, оның 5-еуіне дұрыс жауап бер, жарайсың. Ал 3-ші кезек Байсалда. Байсал, көңілге қалай? Жақсы. Дайымыз ба? Иә. Yeah. Қай ұяшық таңдайсың? 1-ші. Жақсы, бастайық. Архимед күш төменге қарай бағытталған. Иә. Yeah. Қате, 1962 жылы Ертіс химия металлургия зауыт салынды. Иә. Yeah. Қате, әйтпесе сөз жалғаулық шылау. Жоқ. Қате, натрий табиғатта таза күйінде кездеспейді. Иә. Yeah. Дұрыс. 8 бөлінген 7 жай бөлшек пе? Иә. Yeah. Қате, қойдың бірі ойшыл қара. Иә. Yeah.
Kate, bekire, şemirçekti balık. Ya. Yeah. Dürüst, yerdegi en uzak ömür süretin organizmdir ağaçtar. Ya. Yeah. Dürüst, karatin sabizge reng beretin pigment. Ya. Yeah. Dürüst, bir neşe metaldın kosındısı polimetal de batıladı. Ya. Yeah. Dürüst, baska elderge şıxaratın tavar import de batıladı. Ya. Yeah. Kate, vaxt bitti. Sonmen Baysal 11 sıraktında bunun besevine dürüst şovup berdi, 50 pay. Jaraysın. Al endi kezek Pavlodar oblısından gelgen Adaletke geldi. Kay yaşıktandaysın? 9. Dayın bolsan bastayık. Sırganau ülkeyiz küşümen dene jıldamdığı bağıttas. Yama jok pa? Jok. Dürüst, en büyük sarkama Anhel. Dürüst, yama jok pa? Jok. Kate, beter söz jalgalı uçşılau ojetat. Ya. Kate, krom kümüs tazdı jıldır. Ya. Dürüst, 4 bölüngen 5 jay bölçek pe? Jok. Kate, Маңғыстаудың әйгілі жырауының есім берілген мұнай кен қашаған. Иә. Yeah. Дұрыс. А витамин жетіспесе бери-бери ауруына шалдығады. Иә. Yeah. Кате, 1628-1643 жылдары билік құрған Қазақ ханы Жәңгір хан. Yeah. Дұрыс. Жұпсанға тақсан қосса жұпсан шығады. Жоқ. Дұрыс. Заттардың сұйық күйден қатты күйге ауысу процесі кристалдану. Иә. Yeah. Дұрыс. Бастауыш құрылысына қарай үшке бөлінеді. Дұрыс. Әділет 11 сұрақтың жетеуіне дұрыс жауап бер. Жарайсың, 70%. Al, ortamızda жаңадан құрылған облыс, Абай облысынан келген Мадияр тұр. Солай ғой, Мадияр? Иә, иә. Қошеметтеп қояқшы бір рет. Мадияр кітап оқыған жақсы көреді екен. Соңғы рет оқыған кітабы Төлен Әбдіктің Оң қол шығармасы, иә? Иә. Әділет іздеп жүрген бақытты қайдан тапсақ болады екен? Осы кітапты оқып отырып өзіңе бір ой түйген шығарсың. Мен ойымша бақытты адам өзінің ішінен табу керек деп естеймін. Адам өзін өзі таныған шақта адам өзін бақыт сезінеді. Иә, солай ойлаймыз, иә. Жақсы, Мадияр, ендеше қай жерді таңдаймыз? 4-ші жер. Дайын болсаң бастайық. Тірек күшінің бағыты өзіне әсер еткен күшпен бағыттас. Иә. Yeah. Қате, 1927 жылдан бастап мыс өндірудің ірі орталығы Ырғыз. Иә. Yeah. Қате, сияқты сөз есептелушілерге жатады. Жоқ. Қате, темірді аспан тасы деп атайды. Kate, 4 bölünген 4 jay bölçek pe? Jok. Durus, doybida ar bir oyunchunun enchisinde 14 tastan bolat. Jok. Durus, turbinaria juzum shoguna oksas qoŋır baldır. Jok. Kate, turlawsız müşe qatsqan söylem jalaŋ söylem dep atılat. Jok. Durus, Qızıl Teŋiz bir de bir özen quymaytın teŋiz. Ya. Yeah. Durus, 1 fut 16 kelige teŋ. Jok. Durus emes, magnit chloridinde bolatın baylanstıŋ türü iontik baylans. Ya. Yeah. Durus. Мадияр 11 сұрақтың бесеуіне дұрыс жауап берді, 50 ұпай. Сонымен қатар Жаңғыл облысынан келген, Ұлытау облысынан келген Салтанатқа да бір қошеметтеп қояйықшы. Қандай бір қызықты оқиғалар өтті басынан? Қызықты оқиғам 6-шы класта оқыған кезімде болатын. Яғни ата-анам туыстарыма қонаққа кеткен, ал үлкен әпкем ұйықтап жатқан болатын. Мен түні бойы сабақ оқып, келесі күні таңертең ерте сабаққа шығып, өз үй тапсырмамды орындап, жаттауымды жаттап, беске оқитындай дайындалып барсам, мектеп жабық, жан-жағыма қараймын, бір жарты сағат көлемінде күттім, ешкім келмеді. Сөйтсем үйге барсам, бүгінгі күн жексенбі күні екен. Ya, onda kızıklar bolup turat. Demek, odan keyin sen kuntuzbege karap jüretin bolgan çıkarsın, ya? Yeah. Bugün senbi meken, jeksenbi meken dep. Jaksı, kızık okuyuk eken. Altat, kay yaşı tandaysın? 6. Gazdağı Arkimet küşü denege joğar bağıt tasir etet. Ya. Yeah. Dürüst. Şopan anı, suhbat süretlerinin avtırı, Kanapiya Telcanov. Jok. Dürüst. Alayda söz jalgalıqşılau. Jok. Kate, alüminiydi uşaq jasauda koldanat. Jok. Дұрыс емес. 3 бөлінген 10 жай бөлшек пе? Иә. Yeah. Дұрыс. Брас жүзудің ең жылдам және кең тараған түрі. Жоқ. Дұрыс. 40 жапырақтылар, теңіз форал және әртүрлі форал өсімдік. Иә. Yeah. Дұрыс. Адамзат ең алғаш қолданған металл қола. Жоқ. Дұрыс. Секіре алмайтын жануар керік. Иә. Yeah. Қате, Австралия жаңа дүние бөлігіне жатады. Иә. Yeah. Қате, кемедегі ең төменгі лауазым юнга деп аталады. Жоқ. Kate, kalay ölesindir, sekir almaytın januar, kay januar? Pül. Taspaqa. Pül emes pa? Taspaqa. Arine, ol pül, dürüst aytasındar. Saltanat, 11 sıraqtıŋda bunun 6-ına dürüst jawap berdi, 60 pay. Al, Маңғыстаудан келген Айбану kezek sağan geldi.
Джеймс Клирдің қай кітабын оқыдың? Мен қазіргі таңда психология кітаптарға өте құштар болып жүрмін. Соның бірі Джеймс Клирдің Atomic Habits, яғни атомдық әдеттер атты кітабы. Бұл кітап әлемдік бестселлер болып табылады. Және де бұл кітап арқылы біз өзіміздің бойымызға жақсы әдеттерді қалай сіңіру керектігін, және де жаман әдеттерден тезірек қалай құтылуға болатынын түсініп біле аламыз. Яғни сен бірінші түпнұсқа тілінде оқыдың ба, жоқ әлде орыс тіліндегі аудармасын? Ағылшын тілінде оқыдым. Демек ағылшыншаң өте жақсы. Иә. Тамаша, қошеметтеп қояйық. Дайын болсаң, қай жерді таңдаймыз? 11. Жақсы, бастайық. Ауырлық күші мен Архимед күші бір-біріне қарама-қарсы. Иә. Дұрыс. Күлдір-күлдір кісінеті толғауының авторы Ақтан берді. Қате. Яки сөз жалғаулықшылауға жатады. Иә. Дұрыс. Алюминийді тұрмыстық техника жасауда пайдаланады. Иә. Дұрыс. 9 бөлінген 9 жай бөлшек пе? Иә. Қате. Олимпиада ойындары 5 жылда бір рет өткізіледі. Жоқ. Дұрыс. Липаза май ыдырататын фермент. Жоқ. Қате. 2,5 иррационал сан. Жоқ. Қате. 1598-1628 жылдары билік құрған Қазақ ханы Есім хан. Дұрыс. F фосфор элементтің таңбасы. Иә. Қате. Параллель түзілер қиылысады. Жоқ. Дұрыс. Айбану 11 сұрақтың 6-ауына дұрыс жауап берді. 60 ұпай. Ал Дияс, саған кезек келді. Ойын қалай болып жатыр? Сұрақтар қиын емес пе? Сұрақтар қиын емес. Өзіміздің өткен мектеп программасы бойынша. Жақсы, ендеше бастайық. Нешінші ешің? 5-ші. Денеге әсер ететін қорытынды күш пен дененің үдеуі әрқашан бағыттас. Жоқ. Қате. Республиканың солтүстік облыстарында жерді жаппай егістік айналдыру арқылы жүзеге асқан шара тың игеріп жатады. Дұрыс. Себебі сөз демеушілерге жатады. Жоқ. Дұрыс. Хром қанатты металл деп аталады. Жоқ. Дұрыс. Бір бөлінген 2 жай бөлшек пе? Иә. Yeah. Дұрыс. Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданында Қозы көрпеш баян сұлу мазары орналасқан. Yeah. Дұрыс. Қарағай жабық тұқымды өсімдік. Жоқ. Дұрыс. Па де Кале Франция мен Англияны жалғап тұрған су асты тоннелі. Жоқ. Дұрыс. Корея Республикасының валютасы иен. Дұрыс. Солтүстік Америкада байқалатын құйынды атмосфералық құбылыс цунами. Иә. Yeah. Қате. Цитология жасушалық деңгейді зерттейтін ғылым. Иә. Yeah. Дұрыс. Дияс, жарайсың. 11 сұрақтың да оның 9-ына дұрыс жауап берді. 90 ұпай. Ал енді ойындар қарай Назым жалғастырады. Назым, қай ұяшық таңдайсың? Екінші ұяшық. Жақсы, ендеше бастайық. Жоғары көтерілген сайын потенциалдық энергия азаяды. Жоқ. Дұрыс. Ахмет Байтұрсынұлы мен Мұхамеджан Сералин өз жазбаларында Қазақстанға қосу қажет деп дәлелдеген аймақ Қызылорда. Дұрыс. Үшін сөзі жалғаулықшылау. Иә. Қате. Алюминий ең көп таралған металл. Иә. Дұрыс. 6 бөлінген 9 жай бөлшек пе? Иә. Дұрыс. Шолпан күн жүйесіндегі үшінші ғаламшар. Жоқ. Дұрыс. Гистология ұлпаны зерттейтін ғылым. Жоқ. Қате. Рафлезия әлемдегі ең үлкен гүл. Иә. Yeah. Дұрыс. Лаос валютасы песо. Жоқ. Дұрыс. Құрлыққа еніп жатқан су бөлігі шығанақ деп аталады. Жоқ. Қате. Шөгінді тау жынысына бор, ұлутас, тас көмір yeah. жатады. Дұрыс. 11 сұрақты тыңдап, оның 8-іне дұрыс жауап берді. 80 ұпай. Өте жақсы көрсеткіш. Ал Исмаил, кезек саған келді. Қобалжып тұрған жоқсың ба? Жоқ. Қатты қобалжып тұрған жоқ. Жақсы, ендеше қай ұяшық бұйырды саған? 10-ші. Дайын болсаң бастайық. Ауырлық күші мен еркін түсу үдеуі бағыттас. Иә. Yeah. Дұрыс. Инелік ең жылдам ұшатын бунақ денелі. Жоқ. Қате. Сайын сөзі септелу құшылау. Иә. Yeah. Дұрыс. Хромды таптанып кетпейтін қасиетіне байланысты қолданады. Иә. Yeah. Дұрыс. 10 бөлінген 9 жай бөлшек пе? Иә. Yeah. Қате. Майда қоңыр әнінің авторы Біржан Сал. Жоқ. Дұрыс. Лимон цитрусты жеміз. Иә. Yeah. Дұрыс. 5-тің 3 дәрежесі 625. Иә. Yeah. Қате. 1771-1781 жылдары билік құрған Қазақ ханы Тәуке хан. Иә. Yeah. Қате. Еліміздің 44% шөл зона салып жатыр. Жоқ. Қате. 4-тің факториалының мәні 4-ке тең. Жоқ. Дұрыс. Исмаил 11 сұрақтың 6-ауына дұрыс жауап берді. 60 ұпай. Жарайсың. Ал Ерасыл, соңғы кезек көзіңе келді. Дайынсың ба? Дайын. Ендеше 8-ші ұяшықтың сұрақтары. Дайын болсаң бастаймыз. Дене жылдамдығы мен дене импульсінің бағыты yeah. бір-біріне қарсы. Қате. Сутек молекуласы арасындағы байланыс ковалентті полюсті yeah. байланыс. Қате. Оса сөз септелгішшілауға жатады. Жоқ. Қате. Алюминий жеңіл металл. Иә. Yeah. Дұрыс. 13 бөлінген 5 жай бөлшек. Жоқ. Қате. Теңіз тасбақалары ең ұзақ өмір сүретін жануар. Yeah. Дұрыс. Күріш қосжарнақты өсімдік. Жоқ. Дұрыс. Күн жүйесіндегі 5-ші планета Сатурн. Yeah.
Kate, ең ұзын өзен Амазонка. Kate, Кувейт валютасы динар. Жоқ. Kate, Аябылай-Аябылай, Қазақтың қана былай атты жырлардың авторы Бұқар Жырау. Дұрыс. Сонымен Ерасыл 11 сұрақтың 4-теуіне дұрыс жауап берді, 40 ұпай. Жарайсың. Сонымен екінші кезең аяқталды. Ұпай сандарына назар аударайық. Мөлдір 130 ұпай, Байсал 130 ұпай, Мадияр 140 ұпай, Айгерім 140 ұпай, Ерасыл 140 ұпай, Әділет 160 ұпай, Салтанат 160 ұпай, Айбану 160 ұпай, Исмаил 160 ұпай, Назым 180 ұпай, Диас 190 ұпай. Айгерім екі кезеңде өзін қалай көрсетті деп ойлайсыз? Әзірше жақсы келе жатыр. Енді алдағы кезеңдерде сәттілік тілеймін. Одан да жақсы нәтиже көрсетуіне тілектеспін. Салтанат өзін жақсы көрсетті. Шамалы қобалжуы бар, бірақ та алда өз-өзін қолына алады деп сенімдімін. Екі кезең қорытындысы бойынша Диас ең жоғары балл жинап тұр. Сіз осылай ұпай жинайтына сендіңіз бе іштей? Енді ол бірінші айланымда 100 ұпай, екінші айланымда 90 ұпай алды. Мен өзімнің немереме сенеміз. Жарайсыңдар, ал келесі кезең аударыспақ. Үшінші кезеңде ойыншыларға ортақ 11 ашық форматтағы сұрақ оқылады. Жауап беретін ойыншы алдымен 10, 20 немесе 30 ұпай аралығында бәстігі өтейіз. Содан соң жауап беруге толық құқығы бар. Егер дұрыс жауап берсе, тігілген бәстегі ұпай саны қосылады. Сәйкесінше дұрыс жауап бермеген жағдайда тігілген бәстегі ұпай саны жалпы жинаған ұпай санынан азайтылады. Әр сұраққа ойлануға 10 секунд уақыт беріледі. Сонымен аударыспақтың ережесі түсінікті ме? Иә. Ендеше бастаймыз. Бірінші сұрақ. Тарихшы Мұхаммед Хайдар Дулатидің тарихи Рашиди еңбегінде айтылғандай, бұл ханның бүкіл дешті Қыпшақ даласына билік жүргізгенін оның халқы санының миллионнан астам болғанын айтады. Жошыдан кейін бұл жұртта одан ұлы хан болған емес. Бұл қай хан? Диас жауап берем деп дайын тұр. Диас, неше ұпайға бәстігеміз? 30 ұпайым тігемін. Демек, жауабыңа сенімдісің. Сенімдімін. Жақсы, ендеше 30 ұпайды басайық. Қателесіп кетсең, 30 ұпайыңнан айырласың. Жақсы. Ал сонымен бұл қай хан екен? Қасым хан. Қателесің деп ойламайсың ба? Қасым хан, сенімдімін. 100 пайызға. Өте дұрыс, 30 ұпай. Келесі сұрақ. Іле өзенінің аңғарын бойлай орналасқан биіктігі 150 метрге жететін құмнан жел тұрса, сырнай үні естіледі, тіпті айғайлаған дауысты да тыңдай аласыз. Бұл құмды Ұлы Жібек жолы бойымен өтіп бара жатқан жолаушылар әуен, ән тыңдау үшін арнайы ат басын бұрады екен. Еліміздегі тылсым табиғат күшімен ән салатын ғажайып жер қалай аталады? Бұл сұрақтың жауабын білесіңдер деп ойлаймын. География пәнінен өттіңдер. 6-шы немесе 7-шы сыныпта болу керек, жаңылыспасам. Әділет жауап берем деп дайын тұр. Әділет, неше ұпайға бәстігеміз? 10 ұпай. Мүмкін 20, мүмкін 30? 10. Жақсы. Ал, жауабын тыңдайық. Қарақым. 10 ұпайды таңдаған дұрыс болған екен. Қателестің. Мәтінге мән беріңдер. Диас жауап берем деп дайын тұр. Диас, қанша ұпайға бәстігеміз? 10 ұпайға. Ал жауабың? Қазақшасын білмеймін, бірақ орысша поющие барханы. Поющие барханы. Поющие барханы, иә. Қазақшаға аударып көрейік пе? Ән салатын құм дей сал. Ән салатын құм. Жақсы, жауабыңды қабылдаймыз. Диас, 10 ұпайын құтты болсын. Әнші құм немесе айқай құм деп аталады. Есіңде болсын. Жақсы. Келесі сұрақ. Улы газдардан қорғайтын маска киген адам бір бөлмеге кіргенде уланып қалған. Тексеру барысында масканың фильтрі жақсы жұмыс істеп тұрғаны анықталған. Бұл иіс газы CO еді. Адам не себепті уланып қалды? Масканың фильтрі жақсы жұмыс істеп тұрғаны. Ерасыл ғана жауап беруге дайын тұр. Басқа ойыншыларымыз тәуекелге баруға қорқып тұрған сияқты. Ерасыл, неше ұпайға бәстігесің? 10 ұпай. 20-30 таңдағын келмей ма? Нақты сенімді емеспін. Меніңше сен білетін сияқсың, бірақ жарайды. 10 ұпай болса 10 ұпай. Ал жауап беріп көр. Адам бізде оттегімен оттегіні демалып, көмірқышқыл газын шығарады. Ал CO2 ол бізде улы газ. Яғни ол бөлмені басқан кезде, ол кезде барлық
оттегі жоқ болады, және маскадан тыныс алу адам тыныс алу жүрмейді де, және сол улы газдың кіруіне себеп болады. Нақтырақ айтсаң, оттегінің болмауын әсерінен адам улана бастайды. Маска кейсе де ма? Өйткені оттегі, яғни тыныс алатын бізде оттегі болмайды. Ай, Ерасыл, жарайды, ұпайыңнан айырылдың. Өкінішке қарай. Жауабын оқы жіберейін. Исті СО газының тығыздығы ауаның тығыздығына жақын. Сол себепті маска фильтрден өтіп кеткен. Үкті ме, Ерасыл? Келесі сұрақ. 1, 2, 3, 4 цифрларынан 3 таңбалы неше сан құрастыруға болады? 1 цифрді қайта пайдалануға болады. 1, 2, 3, 4 цифрларынан 3 таңбалы неше сан құрастыруға болады? 1 цифрді қайта пайдалануға болады. Ал, Ерасыл, неше ұпайға бастығымыз? Тағы да 10 ұпай тігем. Жақсы, ендеше жауап беріп көрсең. 12. Қате. Мөлдір, 10 ұпайынан айырдың тағы да. Ал, Мөлдір, сен неше ұпайға бастығесің? 10. Жақсы, сен жауабың? 14. Қате, сен де 10 ұпайдан айырылдың. Мадияр үшінші болып тетікті басты. Мадияр, неше ұпайға бастығесің? 20 ұпайға басты. Жақсы. Жауабың қандай? Жауап 24. 20 ұпайға бастығының дұрыс болды, өйткені сен қателестің. Дұрыс жауабы 64. Келесі сұрақ. Журджан, Сихай, Кук-Куздан бөлек 91 атауы бар көл. 91 атауы бар көл. Мадияр жауап беруге дайын тұр. Мадияр, неше ұпайға бастығесің? 30 ұпайға. Жауабыңа сендісің бе? Иә. Yeah. Абайла, 30 ұпайдан айырылып қалма. Ал? Жауабым Каспи маңы. Каспи көлі. Дұрыс емес деп айта алмаймын. Дұрыс! 30 ұпай. Келесі сұрақ. Қажып күрмеуге келмейді тұрақты тіркесінің мағынасы. Салтанат жауап беруге дайын тұр екен. Неше ұпайға бастығесің? 10 ұпай. Сонымен қажып күрмеуге келмеу тұрақты тіркесінің мағынасы? Жолы болмады, немесе реті келмеді. Өкінішке орай 10 ұпайдан айырылдың. Қате. Бұл сұраққа жауап беремін деп ынталанған ешкім жоқ. Дұрыс жауабы мүмкіндіктің жоқтығы, жетіспеушілік. Біле жүріңдер. Келесі сұрақ. Рахман қайнары қай тауда орналасқан? Рахман қайнарын естулерің бар ма, жоқ па? Қап, географияны оқуым керек еді деп тұрған шығарсыңдар іштей. Ешкім жауап бере алмай тұрғаны мен таң қалдырып тұр. Өзім айтуға мәжбүрмін. Алтай тауында. Біле жүріңдер. Келесі сұрақ. Жол апатына ұшыраған көлік жүргізушісі жүргенде теңселіп жүреді. Дұрыс сөйлейді алмайды. Емделушінің миының қай бөлігі зақымданған? Шартты түрде алынған тапсырма деп түсініңіздер. Яс, неше ұпайға бастығесің? 10 ұпайға. Жақсы, ал? Менің ойымша миының оң бөлігі зақымданған. Біздің миымыздың оң бөлігі сөйлеуімізге, қозғалуымызға жауап береді. Яс, 10 ұпайдан айырылдың. Салтанат? 10 ұпайға. Салтанат, 10 ұпайға жауап бермейді. Мүмкін 20 ұпай? Жақсы. Мишық. Ай, Салтанат, айттым ғой саған мүмкін 20 ұпай деп. Егер 20 ұпай таңдағанда сен 20 ұпай жеңіп алатын едің. Дұрыс, мишық. Келесі сұрақ. Бұл металл фотосинтез процесіне қатысады. Сондай ақ ақшта бостандық ескерткішін жасауда осы металды пайдаланған. Ұзақ уақыттан соң металдың беті жасыл түске боялады. Бұл қай металл? Фотосинтез процесіне қатысатын металл. Өлдір, неше ұпайға бастығымыз? 10. Жақсы, ал жауабын? Алюминий. 10 ұпай таңдаған дұрыс болыпты, қателестің. Жауапты өзім айтуға мәжбүрмін. Ол мыс. Келесі сұрақ. Сағат 12:30 болғанда механикалық сағаттың сағаттық және минуттық тілшесінің арасындағы бұрыш неше градус болады?
Әділет, неше пайға бәсілгесің? 30. Мүмкін 10, 20? 30. Енісің бе? Жақсы. Ал жауабын көрек. 180 градусқа тең. Ай, айттым мен саған мүмкін 10-20 деп. 30 пайдан айырылдың. Жауап қате. Мадияр, екінші болып сен бастың, неше пайға бәсілгесің? 30. Ал жауабын? Жауабын 90. 30 пайдан айырылдың. Қате. Назым, неше пайға бәстігеміз? 10 пай. Мүмкін 30? Жоқ, 10. Жақсы. Ал жауабым? 45 градусқа тең. Сенің де 10 пай таңдаған дұрыс болған екен, Назым, сен де қателестің, иә. Жауабы 165 градус. Келесі сұрақ. Ұшақтар жылдам қозғалу үшін жоғары биіктерде ұшады. Себебі неде? Әділет, жауап беруге дайын тұр екен, неше пайға бәстігеміз? 20 пай. Жақсы, ал жауабын тыңдайық. Өйткені жоғарғы биіктік жоғары болғанда ауаның тығыздығы кемірек болады, сондықтан ұшақтар тезірек ұшады. 20 пай жеңіп алдық, құтты болсын Әділет. Дұрыс, жауабың дұрыс. Жоғарылаған сайын ауа молекулалары сиреп, ұшаққа ауа тарапынан әсер ететін кедергі азаяды. Сондықтан ұшақ жоғары биіктерде үлкен жылдамдық ала алады. Бүгін өте жақсы ойын көрсеттіңдер. Дәл осы жерден қазір 8 ойыншымен біз қимай-қимай қош айтсамыз. Ең бастысы сендер дос таптыңдар, дос арттырдыңдар, жақсы байланыс орнаттыңдар, нетворкинг дейміз. Сондықтан бұл да бір пайдалы сендер үшін уақыт өткізу болды деп ойлаймын. Жолдарың ақ болсын, барлықтарыңа сәттілік деймін. Қазір енді мен ұпай сандарын айтып шығам. Сонымен ұпай сандары: Мөлдір 110 ұпай, Мадияр 120 ұпай, Ерасыл 120 ұпай, Байсал 130 ұпай, Әділет 140 ұпай, Әйгерім 140 ұпай, Салтанат 160 ұпай, Айбану 160 ұпай, Исмаил 160 ұпай, Назым 170 ұпай, Диас 220 ұпай. Қошемет деп қояйық. Исмаил мен Айбанудың, Салтанаттың ұпай сандары тең. Ұпай сандары бойынша тең түскендердің арасында үздікті анықтауымыз керек. Үшінші кезеңге 3 ойыншы өтуі керек. Сондықтан келесі кезең 6. Қосымша кезең 6. Ойыншылардың ұпайы тең түскен жағдайда кезеңнің үздігін анықтау мақсатында ашық форматтағы арнайы сұрақ оқылады. Жауап нұсқалары берілмейді. Ойлануға 10 секунд беріледі. Шапшаңдық танытып дұрыс жауап берген ойыншы келесі кезеңге өтеді, немесе жеңімпаз атанады. Дайынбыз ба, Салтанат, Исмаил, Айбану? Иә. Сұрақ. 4 түрлі әріпті қолданып, әріптері қайталанбайтын 4 әріптік неше сөз құрастыруға болады? Сөздің мағынасының болуы маңызды емес. Айбану, жауабың қандай? Мен жауабыма 100% сенімдімін айта алмаймын, бірақ 16 деп ойлаймын. Келесі кезек Исмаилда. Өкінішке қарай Айбану жауабың дұрыс емес. 10. 10 сөз. Қате. Салтанат, сен жауабың қандай? 32. Сен де қателестің. Үшеуің де қателестіңдер. 12. Мен сендерге тағы да бір мүмкіндік беремін. Сондықтан мұқият болыңдар. Жауабы 24. Келесі сұрақ. Абайдың аяқталмаған поэмасы. Айбану? Абайдың аяқталмаған поэмасы Масхот деп білемін. Исмаил, жауап бар ма? Жауап жоқ. Салтанатта да жауап жоқ. Дұрыс жауабы Әзімнің әңгімесі. Айттым ғой, білуің керек деп. Үшінші сұрақ. Өзге елден әкелінетін тауар қалай аталады? Енді бұл сұрақ өте жеңіл сұрақ. Айбану? Өзге елден әкелінетін тауар экспорт. Қателестің. Салтанат, сен жауабың қандай? Импорт. Өте дұрыс. Келесі кезеңге Салтанат өтеді. Қошемет көрсетіп қоя Салтанатқа. Көп-көп рахмет, сендермен танысқаныма өте қуаныштымын. Еліміздің жарқын болашағы сендердің қолдарыңда. Ақ жол барлықтарына. Енді бір-бірлерін құттықтап қойсаңдар болады. Біздің финалға өткен үш ойыншымызды құттықтап қойсаңдар болады. Мен біраз сұрақтардың жауабын біліп тұрдым, бірақ мүмкін дұрыс емес деген сенімсіздік болды. Сол себепті маған сенімділік жеткен жоқ. Кішкене қобалжулар болды, уайым жағы басымырақ болды. Ең соңғы кезде біраз импорт па, экспорт па деп өзіме сенімсіз болдым, сондықтан ұшып кеттім жолдан. Бүгін кім жеңеді деп ойлайсың?
Мен ойымша Диас жинейтін сияқты, өткені өзіне өте сенімді, сол 30 балдан алып отырды. Сол Диасқа сәттілік. Кегезде мен кнопкаға басып үлгермедім, кегезде сұрақтың мағынасын түсінбедім, кегезде жауабын білмедім. Басынан бастап өзіме мықты қарсыласты Диасты санадым, өткені біздің балымыз, ұпай санымыз бірдей болды. Ұпайымыз тең болып қалғандықтан сәл-пәл қобалжу басталды. Одан кейін білмеймін неліктен, өте ұқсас сөздер болғандықтан негіз жауабын біліп тұрдым, бірақ бір ғана жауап айтылатын болғандықтан тез айтқым келіп, сәл сол сөз аузыма түсті десем болады. Сонымен алтын қақпаға келіп жеттік. Үздік үштік Шығыс Қазақстан облысынан Назым мен Диас және Ұлытау облысынан Салтанат бір қошемет көрсетіп қояйық өзімізге. Дайынбыз ба? Иә. Ендеше алтын қақпаның ережелерімен таныс болыңдар. Төртінші кезең алтын қақпа. Экранда төрт тақырыптан тұратын үш ұяшық берілген. Олардың әрқайсысы 10, 20 және 30 ұпайға тең. Сұрақтың ұпайы ойыншы өзіне тиесілі ұяшық таңдаған кезде кездейсоқ анықталады. Ойлануға 10 секунд уақыт беріледі. Бұл кезең Салтанат бастайды. Салтанат, алдында тақырыптар тұр және қақпалар тұр. Қайсы тақырып, қай қақпаны таңдаймыз? Әдебиет әлемі сары қақпа. Жақсы, сұраққа мұқият назар аударайық. 20 ұпайдың сұрағы. Аяз би ертегісінде Мадан хан таудың етегінде қой жайып жүрген қариядан ата таудың етегін қарау шалғалы неше жыл болды деп сұрайды. Қария 15 жыл болды деп жауап береді. Сөз мәнісін түсіндіріңіз. Бар ма жауап? Есінде емес, иә? Ол жай ендеше қарсыластардан кім жауап беруге дайын? Диас, Назым? Жоқ. Жауап жоқ. Өкінішті ақ. Сонымен дұрыс жауабы. Ханның таудың етегін қырау шалғалы неше жыл болды дегені, сақалыңа ақ кіргелі неше жыл болды деген еді. Қария, сақалыма ақ кіргелі 15 жыл болды дейді. Келесі кезекте Назым. Ендеше Назым, қайсы тақырыпты, қайсы қақпаны таңдаймыз? Мәдени мұра, сары. Бұл 10 ұпайдың сұрағы, бейне сұрақ. Экранға назар аударайық. Бұл фильм ұзақ уақыт өзге елде түрмеде отырып, еліне оралған бұрынғы кәсіби барлаушының өмірі туралы. Кинода достық, сезім, ізгілік пен зұлымдық тайталасымен қатар қылмыс әлемі, есірткі бизнесінің адамдар тағдырына әсері және онымен күрес сияқты көкейтесті мәселелер көтеріледі. Басты рөлді Асанәлі Әшімов 70-ден асқан шағында сәтті ойнап шықты. Фильм қалай аталады? Фильмнің атауы? Иә. Сіз кімсіз, Қамырза? Экранға назар аударайық. Сіз кімсіз, Қамырза фильмі. Дұрыс. Солай вроде, иә. Дұрыс, өте дұрыс. Сіз кімсіз, Қамырза, иә. Келесі таңдау. Диаста. Диас, қай тақырып таңдайсың? Қазақ ғалымдары, жасыл ұяш. 30 ұпайдың сұрағы. Ғарыш саласының маманы, академик Сайлыбай Бекболатовтың күнтізбе жөніндегі ғылыми еңбегі көпшіліктің назарына аударды. Ғылыми негіздемесі жасалған зерттеу жұмысында жыланды деп аталатын 30 күнтізбесі бар. Ғалым құрастырған Қазақтың мәңгілік күнтізбесінің ерекшелігі неде? Ғалымның құрастырған жаңа күнтізбесінде 13 ай болды. Оның жаңа қосылған айы жыланды деп аталды. Және де әрбір ай 28 күннен тұрды. Ал жыл басы қай уақыттан басталды? Наурыздан. Өте дұрыс жауабым. Жарайсың, 30 ұпай, Диас. Кезек Салтанатта. Қай қақпаны таңдаймыз? Мәдени мұра, көк қақпа. Бұл бейне сұрақ екен. Қазір экранға назар аударайық. Режиссер Ақан Сатаевтың «Анаға барар жол» фильмінде сурет салғанды жақсы көретін бас кейіпкер Ильяс әскери училищеге кетіп бара жатқанда пойызда отырып кімнің суретін салады? Ғашығының суреті мүмкін. Жоқ. Олжа. Диас. Анасының немесе үміттің? Нақты жауап керек бізге. Үміттің. Назым, жауап бар ма? Мен ойымша бұл анасының суреті болған. Назым дұрыс айтты ма, әлде Диас дұрыс айтты ма, экранға назар аударайық. Ильяс анасының суретін салған екен. 10 ұпай, Назым, құтты болсын. Диас, сен анасының деп тұрып, ғашығының деп кетіп қалғаның
Сәл қателеу болды. Мен балалар үйінде салған суретімді шатастырып алдым ғой деймін. Иә, иә. Келесі кезек назында. Әдебиет әлемі жасыл қақпа. Әдебиет әлемі жасыл қақпа. Алаш қозғалысының қайраткері, дәрігер, ұстаз, ғалым, шебер, аудармашы Шернияз Шешен, қазақ әдебиетінің тарихы сияқты ғылыми теориялық еңбектерінің авторы кім? Шернияз Шешен, қазақ әдебиетінің тарихы деген кітаптарды көрген боларсың. Жауап жоқ, есімде жоқ. Олжа. Қазақ тілінің сингармонизмі туралы да жазған. Яс жауап бар ма? Міржақып Дулатып болу керек. Жоқ, қателестің. Салтынат. Ахмет Байтұрсынов. Жоқ, қателестіңдер. Үшеуінде қателестіңдер. Халел Досмұхамедов. Алаш қайраткері. Негіз сендер білесіңдер, бірақ шатасыңдар деп ойлаймын. Келесі кезек Диаста. Мәдени мұра, жасыл қақпа. Бұл бейне сұрақ экранға назар аударайық. Режиссер Ақан Сатаевтың «Жау жүрек мың бала» фильмінде Сартайдың жетістігін көре алмай, ренжісіп айдалада от жағып отырған таймасқа үш жігіт қандай мәселемен келеді? Бұл 20 ұпайдың сұрағы. Үш жігіт Сартай өзі сияқты жетім балалардан жасақ құрып, аңыраққа шайқас болатын кезге дейін қасына балалар жинады. Ол осы үш бала таймастан Сартайдың қайда тұратынын сұрап, жол көрсетіп жүрген сұрады. Ал Таймас олардан оның Сартайдың қасындағы достарын білесіндер ме деп өзін сұрады. Ал олар Таймас туралы білмегендіктен Таймас оларға жол көрсетпеді. Олар сонда нақты не сұрап келді? Сартайдың қай жерде тұратынын. Дұрыс жауап тыңдайық. Жоңғарға қарсы қол жинап жатыр дейді. Солай де. Тағы не естідіңдер? Жасағында біз сияқты өңшең жетімдер дейді. Өздері көп көрінеді. Бізде қосылайық деп едік. Тамаша Диас 20 ұпайын құтты болсын. Кезек Салтанатта. Логика бөлімі сары қақпа. Саусақтарыңызбен үш санын көрсетіңізде оның қалайша 4, 3 және 6 бола алатындығын түсіндіріңіз. Саусағыңызбен үш санын көрсетіңізде оның қалай 4, 3 және 6 бола алатындығын түсіндіріңіз. Логика. Логика. Былай үш. Үш саусақ, иә. Үш саусақ. Егер соның былай мынау 5 болады, таңнан алдына қойсаң 6 болады, егер артына қойсаң 4 болады. Өте дұрыс, жарайсың. 20 ұпай Салтанат болсын. Назым, қай тақырыпты таңдайсың? Қазақ ғалымдары көк қақпа. Мұқият тыңда. Атырау облысында туған дарынды жас зерттеуші, IT маманы, Twitter компаниясында жұмыс істеген алғашқы қазақ баласы Асхат Мырзабаев. Оның дипломдық жұмысын Microsoft компаниясы сатып алған. Асхат әлем жұртшылығын қандай қайырымдылық ісімен таң қалдырды? Көлемді ақшамен білімге қайырымдылық жасаған. Олжа. Балаларды емдеу орталығына. Нақтырақ айтсақ, яс. Ауыратын балаларды емдеу орталығына. Қандай аурумен ауыратын балаларды? Мүмкін рак. Мүмкін бе, әлде нақты ма? Жоқ, нақты емес, нақты жауап жоқ. Ойыңды жинақтап айтып бер. Білмеймін. Білмей тұрсың. Жобалап жатсың. Жобалап жатсын. Нақты айта алмаңдар, 2 миллион долларын қатерлі ісікке шалдыққан балалар қорына аударды. Негізі Диас жаңа айтып тұрып, бірақ кетіп қалдың. Тең етпейді, келесі таңдау Диаста. Қазақ ғалымдары сары. 30 ұпай. Ньютонның бүкіл әлемдік тартылыс заңының шектік шарттарын тауып, әлемдік проблеманы шешкен 29 жасында Қазақстан Республикасы Ұлттық Ғылым Академиясының корреспондент мүшесі болған ғалым Дурвудхан Сураган 29 жасында үздік монографиясы үшін Ферран Сунер и Баллагер 2018 халықаралық сыйлығын иеленді. Математикке бұл сыйлық қандай даңқ әкелді? Жауап жоқ. Дурвудхан Сураган қазіргі таңда біздің мақтанышымыз. Олжа. Білмейсіңдер ма? Жауабы. Халықаралық сыйлықты бұрын соңды Азия елдерінен ешбір ғалым алып көрмеген еді. Азияның үздік математик атанды. Біле жүріңдер. Келесі кезек Салтанатта. Логика жасыл. 30 ұпай бар бұл жерде.
Бір кездері Үндістанды Акбар император биледі. Ол өте ақылды, дана билеуші болған және оның сарайында әрқайсы ерекше қабілеттермен танымал 9 кеңесшісі болды. Сол кеңесшілердің бірі әрі тапқыр, әрі дана Бірбал болатын. Оның тапқырлығын айғақтайтын мысал төменде. Жауабын білу үшін мұқият тыңдаңыз. Бір күн императордың сарайына қарапайым шаруа және оның көршісі шағыммен келеді. Шаруа: «Мәртебелім, мен көршімнен құдық сатып алдым», деді көршісін нұсқап. «Енді ол менен судың да ақысын алмақшы». «Рас, ұлы мәртебелім», дейді көршісі. «Мен оған құдықты саттым, бірақ ішіндегі суды сатқан жоқпын». Билеуші Бірбалдан дауды шешуін өтінеді. Бірбал көршісі құдықтағы судан бас тартатындай не шешім айтты? Жауап жоқ. Олжа, қарсыластар жауап бар ма? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Жақсы, ендеше мен оқиын жауап. Бірбал жаңағы шаруаның көршісіне: «Сен оның құдығында өз суын сақтап отырғаның үшін оған ақша төлейсің, немесе суыңды дәл қазір толығымен шығарып ал», дейді. Мұны естіген көршісі ұтылғанын түсініп, дереу судан бас тартқан екен. Міне, логика, логика. Келесі кезек Назында. Әдебиет әлемі көк қақпа. Бұл арнайы сұрақ. Экранға назар аударайық. Армысыздар асар әлеменді, Хабар арнасының телекөрермендері. Бүгінгі телевизиялық олимпиадаға қатысып жатқан барлық әлі қарындастарыма сәттілік тілеймін. Сіздерге сұрақ. Қырық өтірік ертегісіндегі тас шабалақ ненің майын бір түйенің, бір өгіздің, бір борсықтың қарнына әрең сыйғызады? Ненің майын ол бір түйенің, бір өгіздің, бір борсықтың қарнына әрең-әрең сыйғызатын еді? Жауап бар ма, Назым? Пілдің. Дұрыс, нақты емес. Жоқ, қате. Олжа, қарсыластарда жауап жоқ. Дұрыс жауабын тыңдап көрейік. Жауап: қояндың майын. Тас шабаланың қырық өтірік естерінен шығып қалған болар. Ештеңе етпейді. Ал, Дияс? Логиканың көк қақпасы. Жақсы, бұл 10 ұпайдың сұрағы. Бірінші топтың қай саны да екінші топқа да жатады? Бірінші топта 625, 144, 64, 225, 49, 9 деген сандар бар. Екінші топта 8, 125, 729, 216, 27, 1000 деген сандар бар. Бірінші топтың қай саны да екінші топқа жатады? Жауап бар ма, Дияс? Менің ойымша 64. Өте дұрыс, 10 ұпай. Сонымен 4-ші кезең де аяқталды. Тамаша ойын болды. Қорытынды нәтижеге назар аударайық. Салтанатта 180 ұпай, Назымда 190 ұпай, Диаста 280 ұпай. Апталық ойынның жеңімпазы анықталды. Бүгін өте тартысты ойын болды. Қыздар, мықты ойнадыңыздар. Енді ортамыздағы бір жігітке жол бердік, е? Солай ғой, солай деп ойлаймыз. Шығыс Қазақстан облысынан келген Диас Дәлелев бүгінгі ойынның жеңімпазы. Қол шапалақтап құттықтап қояйық. Ал Диас ортаға келіп, барлық ойыншыларымызға бағдарламамыздың атынан естелік сыйлықтар мен сертификаттар табысталады. Ал апталық жеңімпазға сертификат және осындай бағдарламамыздың атынан естелік алтын медаль. Алтын медаль құтты болсын. Қошемет қайда, қыздар? Сонымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды, жеңімпаз анықталды. Бағдарламамыздың басты еріктесі Дарын онлайн білім беру платформасы. Келесі кездескен жаман сау болыңыздар. Дайындығым аз болды, себебі алда ұлттық бірыңғай тестілеу келе жатқандықтан, екеуі тұспа-тұс келгендіктен мен ұлттық бірыңғай тестілеуді таңдауым керек болды. И сол жаққа көбірек бет бұрдым. Ал саған жеңіске жетуге не кедергі болды? Мүмкін аз еңбектенгенім шығар, себебі дұрыс дайындық, яғни өткен тақырыптарды қайталамау, соның себебінен деп ойлаймын.